Шел ауданда облыстық әдеп жөніндегі кеңестің көшпелі отырысы болды. Күн тәртібінде сыбайлас жемқорлық сипатындағы құқық бұзушылықтарға жол берген жүйелік және жаңа құрғандық мемлекеттік қызметшілерге қатысты бірқатар мәселелер қаралды. Заң шеңберінен шыққан шенеуніктерге қандай тәртіптік шара қолданылды? Көшпелі отырысқа қатысқан тілшіміз Әділбек Жақанов айтып берсін. Бір құмалақ бір қарынмайды шірітеді. Ал шиелде қызмет бабын асыра пайдаланып, паралған шенеуніктер қатары жіпке тізілген моншақтай көбейіп барады. Мәселен, былтыр 10 қылмыс тіркелсе, ағымдағы жылдың өзінде 4 лауазымды тұлға жемқорлықпен ұсталды. 2018 жылдың 5 айы бойынша да ауданда 4 қылмыс тіркелген. Әлі де аталған салалар мен мемлекеттік органдарда сыбайлас жемқорлық сипатында қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу және сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізу және құқықтық семинарлар басқа да профилактикалық іс-шаралар өткізу төмен екендігін көрсетіп отыр. Қарамағындағы қызметкерлердің жауапсыздығынан таяқтың бұрышы аудан әкіміне келіп тиеді. Бұл ретте Әшім Оразбекұлы кадрлық мәселеге мықтап кіріскен сыңайлы. 5 айда ауданда әдептен озып, жұмысынан немқұрайлық танытқан 32 лауазымды тұлға түрлі тәртіптік жазаға тартылған. Бүгінде мемлекеттік қызметке кір келтіретін заңбұзушылықтарға жол бермеу мақсатында әрбір мекемеде әрбір маманға түсіндірме жұмыстары үзбей жүргізілуде дей келе, аудан басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан шаралары туралы баяндады. Аудан әкімдігінде жыл басынан бері 13 рет өткізілген аппараттық мәжілістер мен жедел жиналыстарда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Мәжіліс қорытындысымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағытында өзекті мәселелер қаралды. Аудандық бөлімдер мен ауылдық округ әкімдерінің есептері 24 рет тыңдалып, тиісті шешімдер қабылданды. Сондай-ақ Шиелі аудандық ішкі істер бөлімінің бастығына да сын садағы тиді. Жыл басында аудандағы көші-қон полициясы қызметінің бастығы 70 мың теңге пара алу үстінде құрықталған болатын. Бүгінде кінәсі толықтай дәлелденіп, сот үкімімен экс-полицейге 3,5 миллион теңге айыппұл салынып, өмір бойы құқық қорғау органдарынан шеттетілді. Әдеп кеңесінің мүшелері аудандағы сыбайлас жемқорлық сипатындағы заңбұзушылық әрекеттерді зерделей келе, әлі де бірқатар салаға мониторингтік талдау жүргізу туралы ұсыныс берді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселелері жөніндегі аудандық комиссияның отырысында құрылыс, білім, жер саласындағы сыбайлас жемқорлық сипатындағы қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың арнайы қарап, тиісті шешімдерді қабылдауды ұсынып отырмыз. Екінші тармақшасымен ауданда мемлекеттік органдардың сыбайлас жемқорлық көріністерінің себептеріне мониторинг жасап, сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жүргізу ұсынысын деп беріп отырмыз. Күн тәртібінде қаралған келесі мәселе Жаңақорған кент әкімдігіне қатысты болды. Аудан орталығындағы қоқыс алаңын ұстап тұру жұмыстары үшін өткізілген электронды конкурста біліктілік талаптарына сай келмейтін дара кәсіпкерге артықшылық беріліп жеңімпаз деп танылған. Бірақ заң шеңберін өрескел бұзған кент әкімі әдеп кеңесіне дейін өз қызметін босатып үлгеріпті. Жаңақорған аудандық прокуратурасының ұсынысы түскен болатын. Ұсыныстың мазмұнында Ахметовтың мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылықтар жол берген үшін тәртіптік мәселесін қарау ұсынылған болатын. Дегенмен қызметтік тергеп тексеру барысында Жаңақорған кентінің бұрынғы әкімі Ахметов 2018 жылдың 18 сәуірдегі Жаңақорған аудан әкімінің нөмірі 670 өкімімен қызметінен босатылғандығы анықталды. Электронды конкурс жүргізу комиссиясының құрамында болған Жаңақорған кент әкімінің орынбасары мен кент аппаратының бас маманына кеңес мүшелері ауызша ескерту берумен шектеліп, бұл мәселені күн тәртібінен қысқарту туралы шешімге келді. Дегенмен де тәртіптік істі қысқарту бұл бір мемлекет қызметшіге керісінше жауапкершіліктің жүктейтіндігін, оның жұмысын ширататындығын біз баса мән беруіміз керек. Яғни біз мемлекеттік қызметшіні жазалаушымыз арасында қолдап, қорғап, оның барынша әділетті шынайы шешімдер қабылдауына біз ықпал жасауымыз керек. Алдағы уақытта облыстық әдеп кеңесінің көшпелі отырысын өзге аудандарда да өткізу жоспарлануда. Әділбек Жаханов, Бүгінбе Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.